табиғатты ластайтындар тыйылмай тұр экология министрлігінің жедел желісіне алғашқы жұмыс аптасында 370-тен аса арыз түскен заңсыз қоқыс орындары негізінен алматы қарағанды облыстары мен алматы қаласында қаптаған бестікке ақтөбе шығыс қазақстан аймақтары енеді министрлік әкімдіктермен бірлесіп 132 полигонды жойған шағым түскеннен кейін ақпарат дереу жергілікті экология департаменттеріне әкімдіктер мен ішкі істер органына жолданады кейін адамдардың тексерісінен соң кінәлілер жауапқа кейбіріне айыппұл салынады сонымен қатар экология министрлігі өткен демалыс күндерінен бастап ұлттық парктерде және демалыс аймақтарында қоғамдық рейд жүргізе бастады